Қазақстанға автобөлшек ретінде кірген көліктердің мәселесі майшаммен қаралатын болды. Ішкі істер министрлігі бүгін арнайы брифинг өткізіп, конструктор көліктердің заңдастырылуына байланысты пікір білдірді. Әкімшілік полиция комитеті басшысының міндетін атқарушы Қайсар Сұлтанбаев жоғарыда айтылған санатқа жататын машиналардың мәселесін жеке қараймыз деді. Бастысы заңдастырылу басталған құжаттарын жинап, халыққа қызмет көрсету орталығына өткізсе болды дейді спикер. Толығымен қаралады. Жалпы айтқанда, Ішкі істер министрлігі осы жолдауға, мемлекет басшысының жолдауына байланысты Қазақстан Республикасының азаматтарының бүгінгі күндегі бүкіл проблемаларын шешуге бар күшін салады. Шетелден жеткізілген көліктер Интерпол базасы арқылы тексеріледі. Ішкі істер министрлігінің ақпарына сай, көлік иесі құжаттарын тапсырған соң машинаның 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін Қазақстанға кіргені, шекарадан өткен күні мен соңғы тіркелген жерден есептен шығуы тексеріледі. Бұл процестердің барлығы автоматтандырылған екен. Құзырлы орган құжаттарды қабылдап, тексергеннен кейін 2 күн ішінде көлік иесіне оны заңдастыруға болатыны немесе болмайтыны туралы SMS хабарлама келеді.